эксплуатация, көлік пайдалану. Негізі көлікті пайдалану күнделікті өмірде сіз оны қолдануыңыз айтылады. Бір жерге баруыңыз, келуіңіз, тоқтауыңыз. Енді қоршаған ортаға, сіздің өміріңізге зиян келтіретін жағдай болса, көлікті пайдалануға тыйым салынады. Оны енді логический жағынан қазір тестте талдаймыз, қай нәрсе сізге өміріңізге зиян келтіреді, ол тыйым салынады. Басқару деген нәрсе бар. Басқару деген управление. Ол бұзылып қалған кезде басқаруға болады. Мысалы, СТО-ға дейін алып баруға. Но пайдалануға тыйым салынады. Пайдаланудың орысшасы эксплуатация. Қазір біз табличкаларды өтеміз, одан кейін тестке көшетін боламыз. Көлікке жабысатын табличкалар. Біріншісі төбесінде тұр, немесе үш бұрышты табличка болуы мүмкін, либо фара секілді болуы мүмкін. Бұл автопоезд дегенді білдіреді екеуі де. Яғни ұзын көлемді жүк көлігі. Балалар тасымалдайды. Одан кейін құлағы естімейтіндер, көлік үйренетіндер, қосымша педаль жабдығы да болады. Артқы айна көріністерімен бірге. Максималды жылдамдық 30-40 болуы мүмкін, одан асыра алмайды. Қауіпті жүк оранжевый түсті болады. Ірі көлемді, яғни үлкен деген сөз. Егер артынан 1 метрден асса, лента байланады. И ұзын көлемді, длинномерный дейді, сары түсті болады. Инвалидтер, бірінші, екінші, үшінші топтар, медқызметкерлер, авариялық белгі. 12 тест сұрағы келеді. Біріншісі, бағана айтқандай, көлемі ұзын, сары түсті. Келесі, қай жағдайда көлік құралын пайдалануға тыйым салынады дейді. Біріншісін айтатын болсақ, газ шығару жүйесінде ақау болса, яғни қоршаған ортаға зиян келеді, ол тыйым салынады. Қалғандары дұрыс ответ. Бұл сол үшін дұрыс ответ А болады. Қалғандарына рұқсат беріледі. Шу болса, мысалы біреулердің дауысы қатты шығады ғой, газ шығару жүйесінде. И қоспа жасау жүйесі деген бензин көп жесе. Келесі сұрақ, автопоезд қай суретте дейді? Екі суретте де. Инвалид. Қай жағдайда көлік құралын пайдалануға рұқсат етіледі дейді. 4 жағдай айтылған. Біріншісі, герметика бұзылса, ол тыйым салынады. Өйткені, мысалы, бір резинкасы үзіліп кетсе, көлікке өзіңізге қауіп келеді. Екіншісі, картер желдету жүйесінің герметикасы, тоже герметика айтылған. Барлық жағдай дейді. И төртіншісі, күш алмаса. Дұрыс ответ күш алмаса, қозғалтқыш. Яғни, жақсы күш аламай жатса, қарқын аламай жатса, немесе от аламай жатса, рұқсат етіледі басқаруға. Көлік үйренетінде қандай жабдықтармен қамтамасыз етілу керек дейді сұрақта. Қосымша ілінісу деген педаль, артқы көрініс айна и наклейка, оқу көлігі деген. Осы 3 жағдай болу керек. Қай белгіде оңға жүруге тыйым салынады дейді. Басқа сұрақтан келген екен. Бұл 5-ші белгіде оңға жүруге, өйткені тек автобус жүре алады. Келесі. Не болмаса пайдалануға тыйым салады дейді. Бағанағы өрт сөндіргіш, аптечка и знак, аварийный. Келесі. Бұл көліктің артына жабысып тұрса, көлемді жүк емес, қауіпті жүк, опасный. Көлемді болса, сары түсті болатын еді. Қазір келеді ол бізге. Көлік құралын пайдалануға тыйым салады дейді. Бұл жерде уже көп ответ айтылған. Біріншісі, сигнал істемесе, екіншісі, белдік, қауіпсіздік белдік істемесе, барлығы, немесе алдыңғы әйнек жағында сызат болуы. Сызат деген трещина. Ол водитель жағында болса, тоже тыйым салынады. Либо ремень вообще болмаса машинада. Кейбір машиналар сөйтіп шығарылады. Осының барлығында тыйым салынады. Тағы да қай жағдайда көлікті пайдалануға тыйым салады дейді. Біріншісінде газ шығару жүйесінде зиян нәрсе болса, яғни газ дұрыс емес шықса, салқындатқыш жүйесі, кондиционер істемесе, немесе барлығы майлау деген машинада май жесе. Кондиционер рұқсат етіледі, май жесе де жүре беруге болады. Ал газ қоршаған ортаға зиян келгендіктен ол тыйым салынады. Мынау саңырау, құлағы естімейтіндер табличкасы. Болды осы сабақ. Енді келесі сабақты жалғастырсаңыз болады.